Армысыздар, қадірлі жыр сүйер әлеумет. Қармақшы ауданы Көшінер Рүстембеков атындағы жыраулар үйінің ұйымдастыруымен жүріп жатқан белгілі жыр жауқазына Ешбаева Айнұр Бостанқызын еске алу аясында өткізіп жатқан облыстық жыршы термешілер фестивалін одан әрі жалғастырамыз. Айнұр әпкеміздің артына қалдырған үлкен жыр мұрасы, мақам саз мұрасы және өзінің ешкімге ұқсамайтын орындаушылық шеберлігі барда біз ол кісіні ешқашанда жадымыздан, жүрегімізден шығармаймыз. Айнұр Бостанқызының жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын деп осы жыр арнауымызды тарту еткенді жөн көріп отырмыз. Бүрін жармай мезгілсіз соғып өткен тосын желден. Күл солды шаз болмай ақ сары көзсіз, шырқалды домбыра мен сары қызсыз. Күл солды тым ертерек қауызында, қара жер қойнауына алып үнсіз. Шырдан соққан терек шынар, жаратқан білмес егер іс қылама, сонда да жақсы адамдар керек шығар. Қош енді бақыл болғын Айнұр қалқам, домбыраң шараң қалды болып шал.